Соңғы уақыттары жастар классикаға бет бұрып келеді. Бұл қазақ өнерінің биік шыңнан көрінуінің басты факторы. Осылай деген атақты қазақ скрипкашысы, ұлттық өнер университетінің ректоры Айман Мұсақожаева бүгін алдағы жоспарларымен бөлісті. Айта кету керек, Айман Мұсақожаева өнер ордасымен бірге скрипкашылар дайындайтын мектепті де басқарады. Биыл олар Лондон, Париж, Оңтүстік Корея мен Испанияда өнер көрсеткен. Өнер ұжымы 2015 жылы Азия мен Латын Америкасы өңірлерін араламақ. Әлемдік атаққа ие болған скрипкашы Австралия жерінде өнер көрсеткісі келетіндігінде жасырмады. Сондай халық әртісі музыкалық аспабының бағасын айтты. 17-ші ғасырда атақты шебер Антонио Страдиваридің қолымен жасалған скрипканың құны миллион долларға жуықтайды. 15 жыл бұрын біздің музейіміз, коллекциямыз соны сатып алған Нью-Йорк қаласындан 700 мың долларға. Енді сол қазір индексациямен өте жоғары баға кетті, бірақ та мен сол музейден оны арендаға аламын. Сол аренданың несі 100 мың теңге айға төлеймін. Айта кету керек, бұл орталық коммуникациялар қызметінің биылғы қорытынды брифингі. Бір жылда мұнда 347 кездесу өткен екен, оған 900-ден астам құзырлы орган өкілі қатысыпты.